Жаңалықтарымызды спорт ақпаратымен түйіндейміз. Павлодардағы шахмат үйінде облыстық Сарыарқа Самалы газетінің жүлдесіне арналған тоғызқұмалақтан дәстүрлі турнир басталды. Биыл 12-ші рет ұйымдастырылып жатқан байрақты бәйгеге 400-ге жуық тоғызқұмалақшы қатысып жатыр. Турнир 2 күнге жалғасады. Оның ашылуына газет ардагерлері мен журналистері, өңірдегі спорт саласының майталмандары мен қадірлі қонақтар қатысты. Дәстүрлі турнир елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында өткізіледі. Мақсат тоғызқұмалақты көпшілік арасында кеңінен насихаттап, бұқаралық спорт түріне айналдыру және де атадан балаға мирас болып келе жатқан төл спортымыздың дамуына үлес қосу. Жарысқа Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен барлық облыстан 4-70 жас аралығындағы әуесқой спортшы қатысып жатыр. Олар жас шамаларына қарай 5 топқа бөлінген. Осыдан 3-4 жыл бұрын Сарыарқа Самалы газетінің жүлдесі үшін арналған турнирде қатысушылардың саны 200-250 бала болады. Былтыр біз 400-ге жеттік, биылда сол межені бағындырамыз деп отырмыз. Себебі жыл сайын тоғызқұмалаққа қатысушы баланың саны өсіп келе жатыр. Сол себепті де біз оны 2 жыл бұрын республикалық деңгейдегі шара деп жариялаған болатынбыз. Сондықтан бұл жерде жаттықтырушылар да балалар да осы ойында келіп өзінің шеберліктерін шыңдауға жыл сайын күтіп жүреді. Жарыс алғаш рет 2008 жылдың 1990 айында басылымның 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Оған әр жылдары тоғызқұмалақтың халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, ұлттық ойынның жанашырлары қатысып келді. Мамандар өңірде ұлттық спорттың дамып келе жатқанын айтады. Жалпы мына Павлодар облысының спортшыларын айтып кетсек, жағдайлары жақсы. Мына команда общий рейтинг, Қазақстанда общий рейтинг бар. Соның рейтингінде бірінші орын алып тұратын команда анда-санда екінші, үшінші орынға алып қалады, бірақ жалпы тұрақты ойнайды. Алдымызда міне командный чемпионат өтті Өскемен қаласында. Сонда мына Павлодардың жас 20 жасқа дейін командасы бірінші орын алды. Бұл ойын түрінің ерекшелігі жас таңдамайды. Сол себепті еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін ойнай беруге болады. Бұл жас тұңғыш рет келіп отырмыз, бірақ біздің облыстан былтыр осында 4 команда келген, биыл 2 команда келіп отыр. Сондықтан біз үшін жақсы жарыс, балалар тексеруге, өзіміз тексеруге. Қарсыластар енді қазір осы жарысқа қарап тұрсам, көбісі жас жігіттер. Күткенде енді ішінде керек бір қорқыныш болып тұр олардың алдымен ойнауға. Жақсы ойын күтемін өзімнен енді, бірақ негізгі мақсат бұл жақта оқушыларды тексеру. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен және грамоталармен марапатталады. Сонымен қатар ең жас тоғызқұмалақшы тәлімді бапкер аталымдарымен Ардақ Райымбеков атындағы арнайы жүлде қарастырылған. Аслан Ертісбаев, Нияз Смағұл, Ертіс ақпарат.